Алматы облысында республика күніне орай тұлпарлар жарысқан ұлы аламан өтті. 100 шақырымдық ат жарысы Қопа ауылында ұйымдастырылды. Мерекеде ауыл тұрғындары ұлттық спорт түрлерінен сынға түсті. Сонымен бірге өңірдің дамуына үлес қосқан жандар марапатталды. Қопа ауылында республика күні мерекесін атап өтуге Жамбыл ауданы мен көршілес жатқан Жамбыл облысының тұрғындары жиналды. Ауылдағы ағайынның көңілі шат. Бәйгені тамашалауға келгендерге қазақ киіз үйлерде берекелі дастархан жайылып, спорттық ойындар ұйымдастырылды. Қойнау құтты Қопа жазығындағы тойға жас кәрінің бәрі асығып жеткен. Күздің мезім шуағында күн райы да 100 шақырымдық аламан бәйге өткізуге қолайлы болды. Оның алдында жігіттер жағы ұлттық спорт ойындарында бақ сынасты. Қазақ күресінен өткен белдесулер аса тартыс өрбіді. Қол күрес, арқан тартыс пен кір тасын көтерген азаматтар өзара мықтан анықтады. Қазақ атамыз айтқандай, 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар демекші, ең мықты аттар сынаққа түсіп отыр. Бұл бәйгі жалпы дәстүрге айналдыру жоспарлап отырмыз. Осы жерде елдердің көңіл күйі көтеріліп, бұрынғы ат спортын қайтан қолға алып, жалпы біздің ауданымызда бұл ат спорты жақсы дамыған. Аламан бәйге Хан Шенгелеғұлынан басталды. 100 шақырымдық қашықтықты топ бастаған 3 тұлпар 3 сағаттан астам уақытта шауып өтті. Ал Дегерез ауылынан Мәулет Озастықтың білезік атты жүйрігі топтан озып бірінші келді. Мен кішкене ұшқырлау мазас қасында таластырып, кішкене алдыға отыруға тура келді. Сол күйі шықтық, сол күйі келдік Алланың қалауымен. Бүгін міне мына жерде дүбірлі той болып жатқаннан кейін өзі мейрам, мейрамдарың құтты болсын бүгінгі. Осындай құдай мейрамға жеткізе берсін. Осы қазақтың салт дәстүрі осының бәрін жалғастырып жатқан елге, азаматтарға, халықтарға рахмет. Тұлпарлар жарысқан аламанда 10 орынға дейін жүлде тігілді. Бас жүлдеге 2 миллион теңге берілді. Жалпы мерекелік шараға белсенді қатысқандардың бәрі сыйлықсызға айтқан жоқ. Ауылда алғаш өткен осындай ауқымды мереке соңы аудан өнерпаздарының концертіне ұласты. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жүнкешев, Хабар 24, Алматы облысынан.